Біз бүгін Майнкрафтта қалай көлік жасау керек екенін бәрін айтамыз. Ең бірінші скелеттің басын аламыз. Мен өзім таңдауым мирасы болған. Скелеттің басын аламыз. Қазір айтып қойдым, дұрыс па, дұрыс емес па, Жоқ, енді сұрақ Оның ашық түрде скелеттің сұрап басын жатырмын іздеу ғой, керек өздеріңіз дауыс бізге. бердіңіздер, нәтижесінде үшеуі шыққан болатын. Мына кілттердің Біржан басы ше, былай түрге ғана бөлек Бұл дене жерде, Анна ханым, үшеу, үш түрлі адам ғой. Міндетті түрде скелеттің басы ғана, басқа Кенже, сіз басқа монстрлардың бастары сіз керек Кенже жоқ. өзіңізге дауыс берген жоқсыз ба әйтеуір? Жоқ, Анна ханым, ол жерде айтылған жоқ. Енді Басқа адамға дауыс скелеттің беруге басын болды. алдық. Білгенде өзімнің атын жазатын едім ғой деп тұрсыз ба? Жоқ, Бір ондай ойым жоқ. минутта. Жалпы мен айтқым келгені, барлық осы жерде отырған Так. жігіттер жалпы мистер болуға лайықты деп ойлаймын. Кімге бердіңіз, айтыңызшы, қысқа да нұсқа. Былай. Самат ағамызға. А, Былай. Саматқа берді ма? Жақсы. Сонымен сіздің үміткеріңізді ортаға шақырайық. Былай. Қазір бойынша енді нәтиже білетін боласыздар. А, жоқ. 30 желтоқсаны. Сондықтан күнделікті дауыс беріп тұрыңыздар. Бүгін мистер болайықты анықтап. Міне, достар, осылай қосамыз скелеттің басымен. Енді бізге Өзіңіз пісірдіңіз ба? Ағаш керек. Нешеу кәдімгідей? Бірақ кез келген ағаштарды ала бересіз. Жоқ, ортаның көзі былай ғой. Ағаш іздеу керек бізге. А, міне, міне ағаштар. Ағаштар екенін өздеріңіз білесіздер, қандай ағаш екенін. Міне, мынандай қойдық. Кәдімгідей еңбек. Алтай, не болды? Ортасына мына Дейді, көмектесіңіз. Мынаны қоямын. Тапып жібердіңіз ба? Сіз шай ішіп отқан Так, қоймадық қой. Сосын пайда әдейі басып қойдым. Не деген пысық деймін да, қарны ашып тұр бірінші. Соңғы уақытта неге мына жерге отыра бересіз деймін да. Скелеттің басын тартып қойдым. Не себепті екен? Ал өздеріңізге Ол кісілер бақилық болып кетті. Жоқ, достар, ең басына осылай етемін. Скелеттің басын былай қоямын. Бір ұстарға қоямын. Сөйлесіп, хабарласып тұрдық. Мен бұл кісіге бәрін айтып түсіндірдім. Былай қоямын. Енді Таныстық, түзу Анна ханым, бұл жақта былай қоямын. екінші эфирден кейін де бізге, маған, өзіме хабарласқан адамдар болды бұл кісі Былай туралы. қоямын. Жазған адамдар да болды. Былай. Кімдер? Таныстар. Былай. Енді бұл жақта айтпай ақ қояйын, бір кісі звондады, бұл кісіге жақын. Ол Тағы кісі да маған көктер өтінді, бар енді. айтпаңыз, мен сізге Бірақ өзімнің қолмен ойымды жасайтын айтамын. кейбіреулерде Бірақ ол кісі жоқ, айтады да, кейбір мен сендерге Майнкрафтта. кедергі емеспін. Қолмен жасай Просто бір жасай жағдайлармен саламын. осы эфирға шығарып жатқан әңгімелерге күйім звондап отырды маған. Бізде И тағы бұл нелер кісінің бар? бұрынғы А, күйеуінің мына әйелі қойды. әйелі хабарласты маған, жазды. Тағы да бір нелер болды. Иә, мынандай. Мен білмеген жайды маған айтты. Мен Мөлдірмен сөйлестім. Мөлдір Міне, мойындап көктемге ол жағдайлар айналды. болған. Ол кісілер қандай мақсатпен Ма? хабарласып тұр? Алдында да сіздер эфирге шыққан Лайк кезде бір кісі басыңдар хабарласқан видеоға. болатын. Атын жасырып қалды. Жалпы қалай ойлайсыз? Тағы да, Себепті өзіңізге жақсы болсын көктемге деп хабарласты ма, әлде Мөлдір арқылы, Мөлдір туралы бір жағымсыз ой қалыптастыру үшін хабарласты? Анна ханым, мен бұл жақта бұл кісінің өткен өмірін, Тағы да немесе көктем бар. жағдайларын таразылаған жоқпын өзім үшін. Мынандай. Мен өзімнің болашақ өмірімді таразыладым. Менікі мынандай, а мынау мынандай. Енді Лайк, қандай өмір видеоға лайк бас өткен өмірді жаным басқың болмадым ғой. Бірақ та мен келсе, бұл кісілердің тағы да айтып кетейін, лайк маған ал каналға тіркелгіңіз келсе,